Қайырлы кеш, ханымдар мен мырзалар. Менің даусым естіліп тұр ма? Бүгін бізде аудио презентация болады, яғни слайдтан тек қана біз өзіміздің жетістікке жеткен қыздарымызды көрсетеміз, сондықтан аудио презентация. Менің даусым естіліп тұр ма екен, соны білгім келеді. Даусым естіліп тұр ма, қыздар? Жазайық чатқа. Қыздар, жауап берейік. Менің даусым естіліп тұр ма екен? Даусым естіліп тұр ма? Қыздар, жақсы естіліп тұр ма? Даусым естіліп тұр ма, қыздар? Мен презентацияны бастайын деп едім. Даусым естіліп тұр ма екен? Аға, жақсы, онда бастаймыз, да? Бүгінгі біздің презентациямыз енді өткен номер 2-ші каталогтың қорытындысымен осы біздің командада керемет жұмыс жасаған қыздарымызды жетістіктермен құттықтағымыз келеді, да? Міне, сондықтан да бүгін қазір біз өзіміздің командамыздағы ең мықты әдемі осы жетістікке жеткен қыздарымызды қазір құттықтайтын боламыз. Бүгінгі вебинарға қош келдіңіздер. Яғни өзіміздің құттықтау марафонымызды бастаймыз. Енді әрине ең бірінші дәреже бұл 3% дәрежесі. 3% дәрежесі дегеніміз бұл, яғни сіз өзіңіз 150 балл жасадыңыз және өзіңізге команда құрдыңыз, яғни сіздің командаңызда бір кісі немесе екі кісі бар, олар өздері командасымен жаңа 100 балл жасады, немесе яғни сіздің команда, сіз уже бизнесқа сәтті қадам бастадыңыз деген сөз. Міне осындай керемет қыздарымыз бұл біздің Сайлау Алаугүл, Бекмолдина Гүлзада, Нұрпейісова Гүлзада, Карина Ләззат, Есекенова Ләззат, Давлетова Лидия, Құспанова Талшын, Хисметова Айымгүл, Қодарова Байымсұлу, Паттаева Марина, Тлепова Фарида, Шакетова Асимжан, Сатанова Анжела. Міне бұдан да көп біздің керемет қыздарымыз бар, яғни кейбір қыздарымыз егер де списоктан қалып қойса, онда жаңа чатта тағы да айтамыз, тағы да құттықтаймыз. Енді құрметті ханымдар, 3% дәрежесіне жеткен ханымдар, сіздерді осы ең алғашқы, яғни табыс баспалдағына шығуыңызбен құттықтаймыз. Ең бастысы бизнеста сіз сәтті қадам бастадыңыз, ендігі жерде тоқтамай, яғни әрбір каталог сайын жаңа дәрежеге жетіп, тез арада, яғни 4 каталогта директор дәрежесіне жетіңіз деген тілек айтқымыз келеді. Енді біздің командада, яғни осындай өзінің спонсорлар фотоларын берген қыздарымыз бар, яғни соларды құттықтаймыз. Бұл Гүлнұр, да, Айдана, Балабек, да, сіздерді осындай үлкен жетістіктеріңізбен құттықтаймыз. Әрдайым алда болыңыз, осындай әдемі болыңыз, табысты болыңыз. Тезірек сіздерді директор дәрежесінде, яғни көргіміз келеді. Келесі дәреже, сонымен қатар бізде міне Мұрза Галиева, Әсел жаңа берді, яғни оның спонсоры. Қыздарымыз жан жақта, біздің қыздарымыз жан жақта, яғни әртүрлі қалада, әртүрлі ауылдарда, яғни жұмыс жасаватыр, бірақ соған қарамастан жаңғы жетістікке жетіп отыр. Енді келесі дәреже бұл жаңа 6% дәрежесі. 6% дәрежесі дегеніміз, сіз уже ендігі де командаңызбен 450 балл және одан да жоғары, яғни балл жасап отырсыз. Сондықтан да, яғни сіз осындай жоғарғы дәрежеге жетіп отырсыз дегіміз келеді. Енді бұл жерде командада жетістікке жеткен қыздарымыз өте көп, олардың барлығын айтуға міндеттіміз. Сондықтан атап өтейік, да? Бұл Паттаев Мақсат, Тынысхан Назым, Ильясова Гаухар, Тасмұратова Альбина, Имаратов Ғабит, Тұрсынбекова Жазира, Байсугурова Жазира, Оразалиева Гүлбахар, Бұталиева Алия, Айткалиева Айдана, Аязова Гүлфия, Сейтжанова Аяулым, Кибатова Гүлжан, Таужан Айкөркем, Таумашева Махамбет, Лукманова Қымбат, Ахметжанова Ләззат, Шинова Жанара, Бекжанова Асылай,
байниязқызы Мейрамгүл. Міне, осындай керемет жаңағы қыздарымызды біз жаңа дәрежемен құттықтаймыз. Сондықтан сіздерге тағы да тоқтамаңыз. Ең бастысы, сіз бизнесті сәтті қадам бастадыңыз, тек қана алға. Келесі каталог біз сіздерді 12-15% дәрежесінде, а екі үш каталогтан кейін 22% дәрежесінде көрейік дегіміз келеді. Келесі тағы бір біздің қыздарымыздың бірі 6%-ге шыққан Кашгалиева Шынар. Шынар, молодец, жарайсың, тек қана алға. Қыздарымыз бәріміз бірге жетістікке бірге жетейік дегіміз келеді. Келесі үлкен тағы бір дәреже 9% дәрежесі. Яғни бұл 9% дәрежесінде лидер, яғни уже менеджер деген атаққа ие болдыңыз. Бүгіннен бастап менеджер деген сөз, бұл сіз ендігі жерде команданың көшбасшысыз. Сіз командаға басшылық жасайсыз. Сіз артыңызда үлкен команда бар. Сол команданы басқарасыз. Ұйымдастырасыз, өзіңіздің білгеніңізді үйретесіз деген сөз. Сондықтан да менеджер дәрежесімен құттықтаймыз. Ол сізге біріншіден үлкен табыс берсе, екіншіден, яғни керемет жаңағы мүмкіндіктер сыйлайды. 9% дәрежесінен бастап табыс үлкейеді. 9% дәрежесінен бастап сіз ендігі жерде чатта оқытулар өткізесіз, да, команданы үйретесіз, өзіңізді лидер ретінде танытасыз. Осындай вебинарлар өткізуге уже сіздің мүмкіндігіңіз бар. Сондықтан да 9% дәрежесіне жеткен менеджерлерді, жаңа менеджерлерді тағы да құттықтаймыз. Ол Қайыр Галиева Айнур, Жұмағазиева Жазира, Бисенгалиева Бибигүл, Кубаева Гүлбану, Закирова Шара, Паттаева Эннура, Ещанова Айгүл, Жайханова Айгерім, Асхат қызы Гүлмаржан. Құттықтаймыз. Ду қол шапалақ толастамайды. Келесі тағы осындай 9% дәрежесіне жеткен қыздарымыз. Бұл Рахым Қалампыр, яғни кішкентай баласы бар, баласымен отырған кенчек қызымыз, яғни соған қарамастан бизнесті де, яғни өзінің семьясымен бірге жаңағы жүргізіп отыр. Тек қана алға, молодец, жарайсың дегіміз келеді. Біздің мықты қыздарымыздың бірі бұл Паттаева Эльнура, Теміртау қаласынан, да. Бірінші келген күннен бастап Эльнура осы бизнесті өзінің бизнесім деп жеке қолына алып, бүгінгі таңда барлық менеджердің міндетін бірінші күннен бастап атқарып келе жатыр. Өзінің таза еңбегімен, да, бірінші күннен 150 балл жаса таза еңбегімен, міне бүгінгі таңда осындай 9% дәрежесіне жетіп отыр. Эльнура, сен үлкен жетістіктерге лайықсың, тек қана алға. Енді осы каталогта өзіңе 18% дәрежесін қойып отырсаң, яғни сол 18%-ті біз саған тілейміз, және ол сенің қолыңнан келеді. Келесі керемет біздің қыздарымыздың бірі, ол Закирова Шара. Мұғалім, оқытушы, қосымша жаңа қазіргі таңда бала күтіміндегі ана, сонымен қатар, яғни бүгінгі таңда өзінің бизнесін жасап отырған біздің менеджеріміз. Келесі қыздарымыздың бірі бұл Алдабекова Бибигүл. Бибигүлдің арманы, мақсаты өте керемет. Бүгінгі таңда жеке өзі 250 балл жасап, Оралдың қызы 250 балл жасап, жаңа командасымен 9% дәрежесіне көтеріліп отыр, 900 балл жинап. Бибігүл, молодец, жарайсың, тек қана алға. Сенің күшті армандарың бар, да? Сен нағыз бизнес леди болам деп армандап отырсың. Вот декабрь айында өзің мақсат еткен алтын директор дәрежесіне жет дегіміз келеді. Келесі тағы бір керемет қыздарымыздың бірі, бұл Кубаева Гүлбану. Қоскөл ауылында мұғалім, өте жақсы мұғалімдердің, атақты ұстаздардың бірі. Сонымен қатар бизнесті де, яғни ұштастырып отыр. Гүлбану, сізге де, яғни сәттілік тілейміз. Тек қана өзіңіз сияқты мықты қыздар командаңызда болсын. Танжарикова Балауса, біздің мықты қыздарымыздың бірі, бүгінгі таңда, яғни қазіргі таңда 9% дәрежесіне шығып отыр. Бизнесге саналы түрде келді. 6 айдан бері жаңа тек қана жаңағы клиент болып келсе, VIP клиент, ендігі жерде бизнес бастайын деп келіп отыр. Сондықтан да балауса, саған да сәттілік, тек қана алға. Осындай әдемі қызыңның өмірі болашақта жарқын болсын дегіміз келеді.
керемет біздің қыздарымыздың бірі бұл Даулетова Аягөз. Аягөз, жарайсың, тек қана алға, спонсорларымның не айтса соны орында, ең сол кезде сені де керемет жетістіктер күтіп тұр. Келесі қыздарымыздың бірі Ешжанова Айгүл. Яғни бизнесті бастағанда бір қана каталог болды, міне бүгінгі таңда, яғни 9% дәрежесіне жетіп отыр. Тек қана алға демек біз, Айгүл. Келесі маңызды дәреже бұл 12% дәрежесі. 12% дәрежесі, яғни бұл менеджер дәрежесі, бұл деңгейде ендігі жерде. Сіздің командыңызда ендігі жерде 20-дан 40-қа дейін, 50-ге дейін адам бар. Сол 20 адамды, яғни сіз басқаруыңыз қажет деген сөз. Бұндай деңгейде біздің жетістікке жеткен қыздарымыз Құсайынова Ләззат, Бисултанова Бибигүл, Кумарова Асия, Әріпова Арайлым, Ешжанова Айгүл, Боранбаева Әсем, Қожаева Құралай, Калимулина Айбала, Сүлейменова Райхан, Гумарова Айдана. Міне осы қыздарымызды тағы да құттықтаймыз. Аязбаева Самал, 12% дәрежесі, молодец. Тек қана алға. Ең бастысы, сіз қандай мақсат қойсаңыз, бәрі де мүмкін. Құттықтаймыз Сағынғалиева Маркиза, яғни өзінің сіңлісінің нұсқауымен келіп бүгінгі таңда белсенді біздің командамыздың мүшесі, тек қана алға Маркиза, біз сізден үлкен нәтиже күтеміз. Келесі біздің мықты менеджеріміз Каникенова Айгүл. Екінші каталогта 6% дәрежесіне көтерілсе, міне бүгінгі таңда 12% менеджер дәрежесін бағындырып отыр. Бүгінгі таңда біздің ең үлкен үміт етіп отырған қыздарымыздың бірі, яғни бір каталогта екі дәрежені өзі бағындырды. Бірінші күннен бастап екі веткамен жұмыс жасап жатыр. Команданың мықты көшбасшысы Айгүл, саған тек қана өзің армандаған мақсаттарың тез жет. Сен тезірек жаңағы бір-екі каталогта директор болуға дайынсың, сондықтан тек қана алға демекпіз, Назгүл. Келесі біздің мықты қыздарымыздың бірі Калимулина Айбала. Яғни өзі бизнесқа, мен бизнес жасайын деп келді Айбала. Осы мен Арифлейм жасағым келеді деп келген жаңағы апасының нұсқауымен келген Айбала бүгінгі таңда өзінің командасын құрып жатыр. Айбала, саған сәттілік, тек қана алға тоқтама, сен мықты лидер боласың. Келесі біздің мықты қыздарымыздың бірі 12% менеджер дәресін бағындырып отқан Исамет Бану, яғни спонсор Ергалиева Гауһар. Бану, сізге де сәттілік тілейміз, өте жас болсаңыз да, яғни мықты менеджер дәрежесін бағындырып отырсыз, тек қана алға демекпіз. Біздің мықты ұстаздарымыздың бірі қазіргі таңда 12% дәрежесіне жетіп отырған Нұрбаева Жеңіскүл ханым. Жеңіскүл ханым, сізге де сәттілік, тек қана алға, өзіңіздің арман мақсаттарыңызға тез жетуге тілектеспіз. Ең бастысы, яғни тоқтамаңыз деген. Қожаева Құралай, біздің команданың мықты менеджерлерінің бірі Құралай. Белсенді, өте белсендісің, әдемі қыздарымыздың бірісің, сондықтан сен сияқты қыздар тек қана директор және одан да жоғары жетістікке лайықты, тек қана алға демекпіз. Келесі біздің тағы бір қыздарымыздың бірі 12% дәрежесіне жеткен ол Шукирова Алма. Алма ханым, сізге де үлкен табыс, командамен, көмегімен, команданың нәтижесіне осындай жетістікке жетіп отырсыз. Мықты жетістік, сондықтан тоқтамаңыз. Ендігі жерде тағы да өзіңіз сияқты қыздар шақырып, командаңызды күшейтіңіз. Сол кезде сіз тез арада жетістікке, табысқа шығасыз деген келеді. Жас ана, яғни кеше ғана жаңағы жас сәбиін бауырына басып отырған мұғалім, сонымен қатар бизнесті қатар алып жүрген біздің мықты менеджерлеріміздің бірі, қыздарымыздың бірі бүгінгі таңда менеджер дәрежесіне жетіп отырған Окаш Галиева Гүлнұр. Гүлнұр, саған сәттілік, жас сәбиімен бірге бүгінгі таңда Гүлнұрдың сәбиі жаңа ғана қырқынан шығып отыр. Қараңыз да, қыздар, адам ниеті болса, желаниесі болса, ол қарамайды. Сіз қандай ситуацияда, сіз қандай жағдайдасыз да, міне 40-қадан шыққан баламен Гүлнұр бизнес бастап отыр. Гүлнұр, сізге сәттілік, тек қана алға, балаңызбен бірге бизнесіңіз дами берсін, күшейе берсін, өсе берсін демекпіз. Біздің өзім сияқты мықты қыздарды командаға қоса отырып, үлкен жетістіктерге жетуіне тілектеспіз.
жылды тек қана алға демекпіз. Келесі біздің тағы бір маңызды қыздарымыздың бірі, менеджерлеріміздің бірі. Бұл біздің Құсайынова Ләззат. Ләззат ханым, сен мақтысын. Ләззат мектеп мұғалімі, да, жақсы мұғалім дедің бі. Өте бір интеллигентный, мәдениетті адамдардың бірі. Ләззат, сен мақты лидерсің, сен адамдарды өзіне тарта білесің, сенің күшті видениең бар. Сондықтан, Ләззат, сен мақты лидер боласың, директор. Адамның келгеннің өзі ерлік, батылдық. Өйткені қаншама адамдар осы бизнесқа жаңа келуге қорқынышын, үрейін, да, сенімсіздігін жеңе алмай отыр. Бірақ ақша керек, табыс керек. Ал міне біздің қыздарымыз сол өзінің қорқыныш, үрей, сенімсіздік, да, барлығын жеңе отырып, бүгінгі таңда бизнесқа келіп, табысқа жетіп отыр. Сондықтан да ең бірінші, ең тағы бір күшті мықты қыздарымыздың бірі, бұл Бисұлтанова Бибігүл. Бибігүл, молодец, жарайсың, яғни өзіңнің бизнесіңді бастап жатсың, өзіңнің алдыңа қойған арман мақсаттарыңды жүзеге асыруға қадам басып жатсың. Саған сәттілік, мықты команда, лидерлер командасын тілейміз, тек қана алға демекпіз. Келесі мықты қыздарымыздың бірі, бұл Қажғалиева Айгүл. Біздің команданың 90% мұғалімдер десем, артық айтпаған боларым. Тағы да мықты мұғалімдердің бірі, Қажғалиева Айгүл, гимназияның үлгілі ұстазы, сонымен қатар бизнесін қатар алып келе жатыр. Айгүл, сізге де сәттілік тілейміз. Бизнесті сәтті қадам бастадыңыз. Бірінші каталогтан бастап, уже 12% дәрежесіне көтеріліп отырсыз. Сондықтан сізді үлкен жетістік күтіп тұр. Тек қана алға демекпіз. Бүгін міне екінші веткіні ашып жатсыз. Сәтімен болсын. Тез арада алтын директор дәрежесіне қол жеткізіңіз дегіңіз келеді. Енді біздің тағы бір мықты менеджерлеріміздің бірі, бұл Гумарова Асия. Асия өзінің бизнесі бар, мұғалімдік қызметі бар. Сонымен қатар, яғни біздің проектіде жетістікке жетіп, менеджер дәрежесіне жетіп отыр. Асия, сені тағы да құттықтаймыз. Сен мықтысың, қолыңнан бәрі келеді, тек қана алға. Сені біз үлкен дәрежеден көргіміз келеді, үлкен дәрежеге лайықсың, тез арада директор болуға біз тілейміз, да, соны көргіміз келеді сенен. Мықты қыздарымыздың бірі Батыс Қазақстан облысы Сырым ауданында тұратын қыздарымыздың бірі. Төрт баланың анасы, қараңыз, төрт баланың анасы сонымен бірге өзінің бизнесін жүргізіп отыр. Сағынғалиева Арайлым. Арайлым, сен теплый мен күшті жұмыс жасайсың, да, қаншама керемет қыздарды командаға қосып отырсың. Сондан сен мықты лидерсің, сен адамдарды ұйымдастыра білесің, тарта білесің, сен қолыңнан өте үлкен дәреже келеді. Сондықтан да саған үлкен жетістік. Осы каталогта 18% дәрежесін тілейміз. Тек қана алға тоқтамаңыз. Ғанова Нұржауған 12% дәрежесі менеджер. Жаста болса бас болып жүрген қыздарымыздың бірі, өте белсенді. Бизнесте өте көп сұрақ қоятын адамдардың бірі. Нұржауған молодец, тек қана алға. Ең басы кім сұрақ қояды, сол кісі өтеді. Сондықтан да бәрін сұрау керек, үйрену керек. Мықты команда тілейміз. Жетістіктен жетістікке жете бергіміз келеді. Келесі маңызды дәреже бұл 15% дәрежесі. Осы деңгейде үлкен біздің командамыздың көшбасшылары жаңағы 15% дәрежесіне жетіп отыр. Кусаинова Гүлбану, Дәулетова Людмила, Шарапиева Дидар, Мусаева Ақерке, Габдулова Несіпкүл, Амантай қызы Ая, Қажғалиева Гүлнұр, Үмбетова Рима, Абу Жұлдыз, Оранғали Гүлжазира, Қодарова Забира, Избатырова Гүлмайдан, Қадыргалиева Риза, Сагындыкова Назгүл және басқа да қыздарымыз бар. Қазір фотоларында танысасыз, көресіз. Біздің мықты менеджерлеріміздің бірі бұл Тілегенова Нұржамал. Нұржамал апа, сіз мықтысыз. Бүкіл қыздарыңызды айналаңызға топтастырып, үлкен командаға көшбасшы болып отырсыз. Жарайсыз, мықты, молодец. Супер деген келеді, сондықтан да тек қана алған. Сіз осы каталогта 22% ашатыңызға мен сенімдімін, соны тілем сізге. Сіздің әрбір сөзіңіз көп адамдарға үлгі, ісіңіз көп адамдарға үлгі, сондықтан тек қана алға демекпіз.
келесі мықты қыздарымыздың бірі бұл Қуанаева Жұлдыз. Жұлдызда жаңағы үш баланың анасы, жас ана, соған қарамастан бизнесті қатар алып жүр. Бүгінгі таңда 15% дәрежесін өзінің жеке еңбегін, да, еңбегі мен табандылығының арқасында өте бір сондай нәзіктік пен жаңағы сұлулықты ұштастыра білген Жұлдыз. Саған үлкен үлкен табыс, жетістіктер тілейміз. Тек қана алға, осы каталогта 22% дәрежесін бағындырады, 22-ге шығады деп біз саған сенеміз. Келесі дәреже, келесі біздің мықты менеджерлеріміздің бірі Меденова Қарлыға 15% дәрежесі. Қарлыға ба, сіз бизнесте ең бір мықты табанды лидер екеніңізді өзіңіз дәлелдедіңіз. Соның нәтижесінде сізге мықты қыздар командаңызға келіп жатыр. Үлкен сәттілік тілейміз сізге. Сіз мықтысыз, өйткені компанияда бірнеше жыл жаңағы өзін сақтап қалу ол әрбір адамның қолынан келе бермейді. Сіз өзіңізді осы компанияда тұрақтылық, лояльный, преданный ретінде танытып отырсыз. Сол үшін біз сізге ризамыз. Тек қана алға, сізге де үлкен жетістіктер, үлкен табыстар тілейміз. Тез арада директор дәрежесіне, яғни жетіңіз дегіміз келеді. Мықты қыздарымыздың бірі Габдуллина Ақжанар, да, 15% дәрежесі. Құттықтаймыз Ақжанар. Тек қана алға, сізді де үлкен жетістіктер күтіп тұр. Ең бастысы, сізде үлкен мықты команда бар. Енді сол команданы басқарып, жаңа дәрежелерге көтеріліңіз дегіміз келеді. Келесі маңызды қыздарымыздың бірі Тисекенова Айтаныс, да, 15% дәрежесі. Мықты қыздарымыздың бірі Айтаныс. Тек қана алға, сізде үлкен нәтижелер, үлкен жетістіктер күтіп тұр. Біз сізбен мақтанамыз. Тек қана жаңа жетістік күндерде кездесейік дегіміз келеді. Біздің мықты қыздарымыздың бірі Орынғали Гүлжазира, 15% дәрежесіндегі менеджеріміз. Гүлжазира өте табанды, өте жауапкершілігі мол қыздарымыздың бірі. Гүлжазира, саған үлкен жетістіктер, үлкен команда тілейміз. Тек қана алға, сенде мықты команда бар. Тез директор дәрежесіне жету тілектеспіз. Қозыбаева Ақбілек, сізді үлкен жетістікпен құттықтаймыз. Үлкен командаңыз бар. Тек қана алға, жаңа жетістіктер, жаңа белестер, тез директор дәрежесіне шығуға тілектеспіз. Енді біздің мақты қыздарымыздың бірі Мұсаева Ақерке. Кішкентай болса да, яғни 21 жаста, бірақ үлкен көшбасшы, яғни командның мықты көшбасшыларының бірі, сабақ өткізу, оқытулар өткізу, да, команданы үйрету, командамен жұмыс жасау осы Ақеркенің қолынан келеді. Ақерке, сен мықтысың. Осы каталогта саған 22% дәрежесін тілейміз. Тек қана алға, сенің алар белестерің, жетістіктерің өте көп. Біз сенен үлкен дәреже күтеміз. Келесі қыздарымыздың бірі, біздің мықты қыздарымыздың, мықты менеджерлеріміздің бірі бұл Габдулова Несіпкүл. Жас ана, ағылшын тілі пәнінің мұғалімі. Бүгінгі таңда бизнесқа өзінің ұстазының арқасында келіп отыр. Да? Өзінің семьясын ұлайшықында бизнесқа тартып отыр. Бүгінгі таңда мамасы екінші ветке болып, уже қызының директор болайын деп отыр. Бұйырса алағысы. Несіпкүл, сен мақтысың, сен команда көшбасшысы болып өзіңді дәлелдедің. Керемет ұстаз ретінде мектепте болсаң, бүгінгі таңда өзінің өткізген сабақтарының арқасында бизнесті де мықты ұстаз екенді дәлелдеп отырсын. Сондықтан Несіпкүл, сен қолынан үлкен нәрселер, үлкен жетістіктер келеді. Мен саған сенем. Осы каталогта 22% дәрежесін ашатыныңа толықтай сенімім мол. Сондықтан саған мықты команда өзің сияқты тез арада алтын директор дәрежесіне жетуге тілектеспін. Келесі қыздарымыздың бірі, мықты қыздарымыздың бірі бұл Жолымбетова Фариза. Фариза, сізді құттықтаймыз. Сіздің команда, сіздің спонсорларыңыз мықты. Болған Майра сияқты, Нұржамал апа сияқты да мықты спонсорларыңыз бар. Айгүл сияқты мықты командаңыз бар. Тек қана алға, тоқтамаңыз, тезірек директор дәрежесіне жетіңіз дегіміз келеді. Мықты қыздарымыздың бірі Қодарова Забира бүгінгі таңда, яғни 15% дәрежесіне жетіп отыр. Забира өзінің өте жоғарғы лауазымына қарамастан қосымша бизнесінде жүргізіп отыр. Забира, сізге де үлкен жетістік, үлкен табыс, мықты команданың көшбасшысы болып жаңа белестерді бағындыруды тілейміз.
Енді бұл қызымыз туралы ерекше айтпай кету мүмкін емес. Амантай қызы Айя. Фотодан көріп отырсыз, өте жас болса да, яғни жастығына қарамай, ол үлкен көшбасшы, командасында үлкен кісілермен үлкен кісіше сөйлеседі, үлкен кісіше басқарады, үлкен кісіше сабақ жүргізеді. Яғни сондықтан да Айя, сенің болашағың зор, да, болашағың зор. Мен саған күнде де айтам, сен ең жас директор боласың Арифлейм тарихындағы. Мен оған сенімдімін. Ең жас алтын директор, ең жас сапфир директор, ең жас бриллиант директор. Яғни 20 жасында сен бриллиант директор боласың. Мен оған сенімдімін. Сондықтан ай, молодец, жарайсың. Тек қана алға тоқтама. Біз сені жақсы көреміз. Сенің әрбір басқан қадамыңа біз қуанамыз. Сондықтан осы каталог саған үлкен дәреже, 22% дәрежесін тілейміз. Келесі дәреже бұл 18% дәрежесі. Біздің мықты қыздарымыз осы деңгейге жетіп отыр. Айталиева Балғаным, Таскарина Гүлжихан, Көшікбаева Тұнық, Сергазиева Майра. Енді осы қыздарымызбен жеке-жеке танысайық, жеке-жеке тоқталайық. Мықты қыздарымыздың бірі Көшікбаева Тұнық. Тұнықтың бүгін видеосы бар еді, бірақ үлгермедік вебинарға қосып, келесіде қосамыз. Тұнық біз мықты қыздарымыздың бірі. Ақтөбеде, Ақтөбенің қызы қазіргі таңда жаңағы колледждің мұғалімі, ұстаз, бірақ арманы күшті. Арманы күшті, мақсаты күшті, өте мықты лидер. Тұнық, сен мықты лидерсің, сен команданы жүргізе аласың, сен әр новичокты үйрете аласың, мықты ұстазсың. Өмірде де мықты ұстаз болсаң, бизнесте де мықты ұстазсың, сен қолыңнан бәрі келеді. Біз сенмен мақтанамыз. Сонда 18% дәрежесі сен үшін тек қана трамплин болсын. 18%-тен, яғни директор, одан бірден, яғни алдын директор, барлық-барлық жоғарғы жетістерге сенің жететініне біз сенеміз, сенің қолыңнан келеді. Және осы каталогта 22%, одан кейінгі 1-2 каталогтың ішінде тез арада алтын директор ашатыныңа мен толықтай сенемін, тек қана алға. Сенің қолыңнан бәрі де келеді. Біз сенен үлкен дәреже, үлкен мақсаттар, үлкен лауазымдар, үлкен атақ дәрежені күтеміз. Келесі мықты қыздарымыздың бірі бүгінгі таңда 18% дәрежесін бағындырып отырған бұл Айталиева Балғаным. Балғаным, құттықтаймыз. Балғанымның күшті историясы бар, керемет историясы да. Осыдан бірнеше жыл бұрын бизнесқа келген кезде Балғаным жаңағы Арифлейм школаларына қатысып, қала жасау керек, жаңға мақсатты, арманды жазу керек деген әдістерді үйреніп, өзінің жаңа сол коллажының арқасында, кішкентай блокнотының ішіне жасаған коллажының арқасында жаңға квартира алды. Міне қараңыз да, қандай біздің жаңа Арифлейм сабақтарының беретін мүмкіндігі қандай керемет. Сол квартираны алып, сол квартираға семьясымен кіріп, жаңға жетістікке жетті. Не бүгінгі таңда бизнесқа қайтадан екінші рет келіп отыр. Сондықтан бағаным саған үлкен сәттілік, үлкен атақ лауазымда, өзің армандаған саяхаттар, өзің армандаған әдемі өмір, бизнес ледидің өмірін, да, нағыз бизнес ледидің өмірін, керемет табыстар, оның барлығы сені күтіп тұр. Сен қолыңнан келеді, сен мықты лидерсің. Өйткені арманы күшті адам, арманы мықты адам, өзіне мақсат қоя білетін, сол мақсатқа жету жолында табанды еңбек ететін адамның қолынан бәрі келеді. Сондықтан тек қана алға осы каталогта 22% дәрежесі, керемет табыс, мықты команда тілейміз. Сенен үлкен дәрежелер, үлкен жетістіктер күтеміз, және соны тілейміз. Сен қолынан келеді, біз саған сенеміз. Келесі мықты қыздарымыздың бірі бұл біздің Сергазиева Майра, 18% дәрежесіндегі қыздарымыз да. Майра, сен кішкентай ғана ауылда тұрсаң да, өзің өте бір керемет жансың, керемет адамсың. Сенің өмірге деген құштарлығың, сенің өмірге деген позитивтілігің, сенің адамдарды тарта білуің, сен ортаның адам болуың, сен ұйымдастырғыш қасиетің, бұл өте керемет. Сондықтан да біз сенімен мақтанамыз.
сен директорды одан да жоғары алтын директор дәрежесіне лайықсың және сол дәрежені тез арада бағындыратыныңа жететініңе біз сенімдіміз. Тек қана алға, сен мықтысың, біз сенен үлкен дәреже күтеміз. Келесі мықты қыздарымыздың бірі, біздің мықты қыздарымыздың бірі, жаңа қалып қойған ба не? Енді осы жерде мен айтып кетейін, біздің мықты қыздарымыздың бірі, бұл Таскарина Гүлжихан апай, да? Что-то слайды салынбай қалған ба? Гүлжихан апай, сізге үлкен табыс тілейміз, да? Үлкен табыс, үлкен жетістіктер, үлкен армандар. Енді Гүлжихан апай туралы мен айтқым келеді. Слайды жаңа асығыста салынбай қалған. Гүлжихан апай, бұл біздің Батыс Қазақстан облысында, біздің жалпы республика деңгейінде жаңағы тіл мамандар арасында өте әйгілі белгілі тұлғалардың бірі, ұстаз ретінде өзін танытқан адамдардың бірі, қаншама мыңдаған шәкірттер тәрбиелеген адамдардың бірі және озат шәкірттер тәрбиелеген адамдардың бірі. Гүлжихан апай бүгінгі таңда оның шәкірттері бірі министерствода, бірі жаңағы акиматта, бірі мектепте үлкен жаңағы лауазымға директор, завуч жаңағы ие болып отырса, бірі магистрант, бірі шетелде. Сондықтан да Гүлжихан апай, сіздің бизнесті алар жетістігіңіз, сіздің былай айтқанда биіктігіңіз өте жоғары, сіздің олар алар орныңыз бизнесте өте жоғары. Сондықтан да сізге тек қана үлкен табыстар, үлкен дәреже, үлкен жаңа лауазымдар лайықты. Өзіңіз армандаған шетелдік саяхаттар, банкеттер, соның барлығы сізге лайықты. Сондықтан сіз оған жетесіз, мен оған сенімдімін. Мықты команда тілеймін, мықты команданың көшбасшысы болып өзіңіз дәлелдеп көрсеттіңіз. Тек қана алға, әрдайымда және биіктен көрініңіз дегіңіз келеді. Сондай ақ біздің командаға керемет жетістіктердің бірі, бұл бүгінгі таңда 22% дәрежесін ашып отырған Бисенгалиева Мукарама қызымызды құттықтаймыз. Мукарама кішкентай ғана ауылда тұрады да, Казталовка ауданы, Батыс Қазақстан облысы Әжібай ауылында завуч қызметін атқарады. Сонымен қатар бірнеше жылдан бері менің мықты сенімді бизнес партнерім. Міне сол бірнеше жылдық еңбектің нәтижесінде бүгінгі таңда 22% дәрежесіне жетіп отырсыз. Мукарама, сізге үлкен алғыс, да, сіздің табандылығыңыз үшін, сіздің сенімді партнер болғаныңыз үшін, әрдайым да Oriflame компаниясының табанды клиенті болғаныңыз үшін, осы біздің бизнесті, біздің косметиканы, біздің өнімдерімізді жан жағыңызға паш етіп жүргеніңіз үшін, да, және осындай үлкен жетістігіңізбен құттықтаймыз. Тек қана алға. Міне сізде үлкен команда құрылды. Команданың көмегімен, команданың нәтижесінде де, осындай командалық жұмыстың арқасында керемет жетістікке жетіп отырсыз. Сондықтан да сізді әлі де үлкен жетістіктер, үлкен белестер күтіп тұр. Сондықтан да біз сізбен мақтанамыз деген кет, Мукарама. Тек қана алға, енді болашақта, алдағы уақытта сізден үлкен нәтиже, үлкен жетістіктер күтеміз. Міне бүгін біздің осындай керемет қыздарымыз номер 2-ші каталогтың қорытындысымен өте керемет нәтижеге қол жеткізіп отыр. Сондықтан сіздерді тағы да құттықтаймыз. Тек қана алға, арман, қандай мақсаттарыңыз болса да, барлығы да біздің бизнесте, біздің проектіде, біздің компанияда мүмкін. Кім машина армандайды, кім шетелдік саяхаттарды армандайды, кім табысты армандайды, барлығы мүмкін. Тек қана күнбе күн өз мақсатымызға жету жолында жоспар құрып, мақсат қойып әрекет ететін болсақ, бәрі де мүмкін. Енді мен тілейтінім осы номер 3-ші каталогта біздің командамыздан бір емес, бірнеше директор шықсын, бірнеше алтын директор шықсын, бірнеше жүздеген менеджерларды құттықтайық деген мелет. Және бірнеше
табысқа жеткен өзіміздің консультанттарымыз болсын. Мықты лидерлер тілеймін, мықты жетістіктер тілеймін. Номер үшінші каталог сәтті басталды, яғни сәтті аяқталсын. Барлығымыз тек қана жеңісті күндерде кездесейік, банкеттерде, шетелдік саяхаттарда кездесейік дегім келеді. Енді бүгін тыңдағандарыңызға үлкен рахмет, құттықтаған құттықтауларыңызға үлкен рахмет. Барлығыңызды осындай сәтті күндерде, шаттықты күндерде қауышуға Алла Тағала жазсын дегім келеді.